10 қыркүйекте өткен Қазақстан Республикасы үкіметінің отырысында президенттің сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі жолдауын іске асыру жөніндегі жалпыұлттық іс-шаралар жоспарының жобасы қабылданып, 2019 жылдың 8 айындағы еліміздің әлеуметтік-экономикалық дамуы мен республикалық бюджеттің орындалуының қорытындылары қаралды деп хабарлайды Қазақстан Республикасы премьер-министрінің баспасөз қызметі. Үкімет биылғы 2 қыркүйектегі мемлекет басшысының жолдауы іске асыру жөніндегі 5 бағыт бойынша 81 іс-шарадан тұратын жалпыұлттық іс-шаралар жоспарының жобасын қабылдады. Құжат мемлекет басшысына бекітуге жіберілді. Жалпыұлттық іс-шаралар жоспарының жобасы 81 іс-шарадан тұрады. Оның ішінде қазіргі заманғы тиімді мемлекет бағыты бойынша 11 іс-шара, азаматтардың құқықтары мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету бағыты бойынша 15 іс-шара, қарқынды дамыған және инклюзивті экономика бағыты бойынша 27 іс-шара, әлеуметтік жаңғырудың жаңа кезеңі бағыты бойынша 18, қуатты өңірлер, қуатты ел 10 іс-шараны жүзеге асыру жоспарланып отыр.